Түркістан облысының Жетісай ауданында өнім сапасын жақсарту үшін тік суағарлар қалпына келтірілуде. Олар жер асты суларын реттейді. Тұрғындардың көпшілігі егіншілікпен айналысатын аймақта соңғы 20 жылда барлық тік дренаждар істен шықты. Нәтижесінде жер асты суларының деңгейі көтеріліп, егіннің сапасы төмендеді. 97 құдық қазуды жоспарлап отыр. Бүгінгі таңда 15 шақырым құбыр төселді және бұрғылау процесінде 4-ші ұңғыма. Тік дренаждың тереңдігі 55-75 метрге дейін. Жобаның құны 9 миллиард теңге. Жұмыстарға 25 бірлік техника мен 35 маман жұмылдырылды. Жетісай ауданының алты ауылында мамандар қазір 210 ұңғыманы қалпына келтіруде. Сонымен қатар жүздеген шақырым құбыр тартылады. Жер асты суларын реттейтін тік дренаждардың дұрыс жұмыс істемеуіне байланысты ауданда мыңдаған гектар егістік жерлер тұздалған. Сарапшылардың пікірінше, қалпына келтіру жұмыстарының нәтижесінде 37 мың гектар суармалы жердің жағдайы жақсарады. Өнімнің сапасы да артады. Бұл фермерлердің табысына әсер етуі керек. Сонымен қатар, бұл елді мекендерді абаттандыру мен көгалдандыруға тікелей әсер етеді. 150-ден астам бірлескен индустриялық жобаны Еуразиялық экономикалық одаққа қатысушы елдер іске асыруды жоспарлап отыр. Осы жылдан бастап кооперациялық бастамаларды Еуразиялық экономикалық одақ бюджеті есебінен қаржыландыруға ниетті. Ол үшін қаржыландыруға тең қолжетімділікті қамтамасыз ететін ашық тетік көзделеді. Жалпы мемлекеттер экономиканың нақты секторындағы технологиялық интеграцияны күшейтуге ниетті. Қазақстан өз кезегінде Еуразиялық экономикалық одақмен кеңістікте өнеркәсіптік кооперацияны дамытуға бағытталған саясатты жалғастырады. Еңбек әлеуметтік қамсыздандыру және көші-қон министрлігінің хабарлауынша, жыл сайын 250 мыңға дейін жұмыс орнын құру міндеті қойылған. Тапсырманы іске асыру шеңберінде еңбекақы төлеу деңгейі көтеріледі. Тігін саласы, құрылыс, туризм және білікті мамандар мен жұмыс күшіне мұқтаж экономиканың басқа да бағыттары белсенді дамуда. Осыған байланысты Еңбек министрлігі жұмыссыз жастарды, әйелдерді, аз қамтылған және аз қамтылған азаматтарды жұмыспен қамту мен жұмысқа орналастырудың жаңа белсенді шараларын енгізуде кәсіптік оқыту, қайта оқыту және біліктілікті арттыру мүмкіндіктері кеңейтілуде. Бүгінде ведомство 127 мамандық бойынша оқыту, қайта оқыту және біліктілігін арттыру мүмкіндігін ұсынады. Жұмыспен қамтудың жаңа шарасы жастарды тікелей өндірісте оқытуды және тәжірибе жинауды көздейтін жастар тағылымдамалары пилотталуда. Шағын бизнесті дамытуға әлеуметтік келісімшарт бағдарламасы ықпал етеді. Оның шеңберінде 2024 жылы 23 мың жұмыс орны құрылады. Әлеуметтік келісімшартқа қатысушылардың кәсіпкерлік бастамалары мемлекеттік бюджеттен қаржыландырылады. Еңбек министрлігі қазіргі уақытта Қырғызстанның министрлер кабинеті шетелде еңбек көші-қонында жүрген отандастарын жұмысқа орналастыру үшін барлық қажетті шараларды қабылдап жатқанын атап өтті. Қытай Халық Республикасы төрағасының Еуропаға сапарының орталығында сауда мәселелері болды. Еуропа одағы үшін бастысы, өз өндірісін Брюссель адал емес деп санайтын Бейжің бәсекелестігінен қорғау құралдарын пайдалану керек пе? Бұл тұрғыда Сидің Будапештке сапарына ерекше мән беріледі. Венгрия Қытайдың қақпасы болып саналады. Еуропа одағы Бейжің электромобильді шығаратын және сататын кәсіпорындарға көп инвестиция салады. 2022 жылы қытайлық электромобильдер еуропалық нарықтың 4%-дан сәл азын иеленді. Бұл үрдіс әділетсіз артықшылықтың нәтижесі болуы мүмкін. Сондықтан өткен күзде Еурокомиссия қытайлық өндірушілерге мемлекеттік субсидиялар беру фактілерін зерттей бастады. Қытай Халық Республикасы электромобильдері Еуропа одағы модельдеріне қарағанда 20%-ға арзан. 2030 жылға қарай еуропалық автоөнеркәсіп 7 миллиард еуродан астам таза пайда ала алмауы мүмкін, себебі ол Қытай нарықтарында толып жатыр. AstraZeneca бүкіл әлем бойынша COVID-19 вакцинасын қайтарып алуда. Ресми себеп сұраныстың төмендеуі. Бір күн бұрын Еуропалық дәрі-дәрмек агенттігі EMA өз сайтында вакцина маркетингіне рұқсат фармацевтикалық компанияның өтініші бойынша кері қайтарылғанын жариялады. Біріккен ұлттар ұйымы үйлестіретін бағдарлама аясында AstraZeneca вакцинасының миллиардтаған дозалары алынды кедей елдер өткені оны өндіру мен тарату арзан әрі оңай болды. Өткен аптада AstraZeneca алғаш рет оның коронавирустық вакцинасы өлімге әкелетін жанама әсер тежегішті тудыруы мүмкін екенін ресми түрде мойындады.
Британдық бақ фармацевтикалық алпауытқа оның Оксфорд университетімен бірлесіп жасалған вакцинасы ондаған жағдайларда өлім мен ауыр жарақатқа себеп болды деген айыптаулар бойынша ұжымдық талап қойылғанын хабарлайды.